Нұртан партиясының облыстық филиалы мен Жамбыл облысы кәсіподақтар орталығы аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің арасында екі жақты меморандумға қол қойылды. Еліміздің бас партиясы халқы әлеуметтік қолдау көрсетудің тиімді тетіктерін жыл өткен сайын жетілдіру үстінде. Осыған байланысты бүгін екі жақты тараптары жұмысшылардың еңбек құқықтары мен мүдделерін қорғау жүйесін дамытуда ортақ келісімге келді. Алдағы уақытта серіктестік меморандум аясында білікті сарапшылар мен тәжірибелі мамандарды тарта отырып, әлеуметтік мәселелер мен еңбек дауларын бірлесе шешпек ниетте. Меморандумның мақсаты тараптардың жүйелі өзара іс-қимылы мен конструктивті ынтымақтастығын қамтамасыз ету. Осы орайда бірлескен қызметіміз диалогтық және пікірсайыстық алаңдар негізінде Жамбыл облысы тұрғындарының еңбек және әлеуметтік экономикалық мәселелерін талқылайды.